Шымкентте мемлекет қаржысын жымқырды деп күдіктелген балабақша меңгерушілеріне қатысты тергеу жұмыстары басталды. Олар 3 жыл бойы бүлдіршіндердің мектепке дейінгі ұйымдарға келуінің электрондық табельдеріне дұрыс емес мәліметтер енгізу арқылы әр балаға мемлекеттен ақша алып отырған. Ковидтің кезіндегі карантинді пайдаланып жалғанды жалпағынан басқан 3 балабақшаның қызметкерлері келтірген залал 45 мыңнан 7 миллион теңгені құрады. Балапан бағдарламасы бар, бюджеттік. Сол бойынша ақша бөлінеді ғой бюджеттен. Соны яғни табельдерге жалған мәліметтер енгізген. Мысалы, қалай түсіндірсем сіздерге. Жалпақ тілмен айтқан кезде, яғни мертвую душу жоқ баланы бар деп табельге енгізген ғой. Сол бойынша 3 жыл аралығында мемлекеттік ақшаны жымқырған. Яғни жалпы сома сонда 45 миллион болып тұр ғой сол 3 жылға. Аталған оқиғаға қатысы бар бақшаның атауы мен қызметкерлер саны қазірше құпия. Қазіргі таңда қылмыстық іш бірнеше жекеменшік балабақшалардың иесі боп табылатын бір құрылтайшыға қатысты сеніп тапсырылған бөтен мүлікті иемденіп алу немесе талан-таражға салу бабымен қозғалған. Сондай-ақ мамандардың сөзінше нақты бір мәлімет тек бір айдан кейін ғана белгілі болады. Үш балабақша бар. Солар жаңағы енді әр периодта әр директорлар болады. Оларды біз енді қазір нақты оларды сіздер білесіздер ғой, егер үкім шықпағанша ешкімді кінәлі деп біз санай алмаймыз. Презумпция невиновности. Сол үшін мысалы осы іс тергеледі, осы айда мысалы бұйырса бітеді. Сол кезде сіздерге нақты толық жаңағы мәліметтерді ұсынамыз. Қалалық білім басқармасы таратқан мәліметке сүйенсек, айтулы мекеме қылмыстық іс бойынша жәбірленуші тарап болып саналады екен. Себебі 3 жыл ішінде олардың карантиндік шектеу шараларына байланысты балалардың саны мен қатысуына қатысты мониторинг жұмыстарын жүргізуге мүмкіндігі болмапты. Аида Қарсыбайқызы, Амантай Әуелбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.